Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпарат қырында жаңалықтар. Студияда Динара Қонар. Мемлекет басшысының жарлығымен парламент мәжілісі таратылды. Сондай-ақ барлық деңгейдегі мәслихаттардың өкілеттіктері мерзімінен бұрын тоқтатылды. Президент кезектен тыс сайлауды 2023 жылғы 19 наурызға тағайындады. Ал мәслихаттардың сайлауын орталық сайлау комиссиясы белгілейді. Айта кету керек, енді мәжіліс депутаттарының 70% партиялық тізім арқылы, ал қалған 30% бір мандатты округтерден сайланады. Облыстар мен республикалық маңызы бар қалалардағы мәслихат депутаттары да аралас жүйе бойынша сайланады. Депутаттардың 50% бір мандаттық жүйе арқылы, 50% партиялық тізім бойынша өтеді. Аудан және облыстық маңызы бар қалалардағы мәслихат сайлауында азаматтар бір мандат округтерден шыққан кандидаттарға дауыс береді. Мұның бәрі саяси бәсекені күшейтеді, саяси жүйенің ашықтығын қамтамасыз етеді. Сонымен қатар саясаткерлердің жаңа буынының қалыптасуына жол ашады. Алдағы сайлаудың заңға сәйкес өтуіне, әділ әрі ашық болуына қатаң бақылау жасалады. Бұған орталық сайлау комиссиясы және бас прокуратура жауапты. Сайлау науқанын отандық және халықаралық байқаушылар жіті қадағалайды. Осы тұста азаматтарымыздың байқаушы ретінде белсенділік танытуы маңызды. Заңға сай барлық кандидат пен партияның бұқаралық ақпарат құралдарына шығуына бірдей мүмкіндік беріледі. Енді цифрлық майнерлер электр энергиясын жалпы электр жүйесінен тікелей ала алмайды. Олар сауданы энергетикалық жүйеде профицит болған жағдайда ғана және электр энергиясы мен қуат нарығының қазақстандық операторлары арқылы ғана жұмыс істей алады. Ол нарықтық тетіктермен жүзеге асатын болады. Бұл туралы Сенаттың жалпы отырысында депутат Бекболат Орынбеков мәлімдеді. Оның айтуынша, барлық майнер аккредиттелген қазақстандық майнингтік пулдар арқылы жұмыс істеу керек. Осылайша цифрлық майнерлер енді еліміздің резиденттермен қатар салық төлеушілеріне айналады. Ауылдағы жеке қожалық иелерін несиелендіруге 20 миллиард теңге қажет. Сенатор Әбдәлі Нұралиев жоғары палатаның жалпы отырысында осындай мәселе көтеріп, премьер-министрге депутаттық сауал жолдады. Ауыл шаруашылығы саласының үлесі жалпы ішкі өнімнің 5,5% құрайды. Елдің азық-түлік қауіпсіздігі бірінші кезеңде отандық агроөнеркәсіп кешенінің дамуымен байланысты дейді. Депутат жеке қожалық иелерін несиелендіру арқылы импорттық азық-түлікке тәуелділіктен арылып, оларды алмастыру үшін ауылда егіс алқаптарын тиімді пайдалану керектігін мәлімдеді. Оның айтуынша, еліміздегі 1,5 миллионнан аса жеке қосалқы шаруашылықты дамытқан жөн. Сондай-ақ сенатор Жамбыл облысы тұрғындарының табысын арттыру пилоттық жобасын негізге ала отырып, оның аясында жеке кәсіпкерлер саны артқанын және 589 жаңа жұмыс орны ашылғанын айтты. Аталмыш жоба аясында мал басы ұлғайып, ет және сүт өндірісі де артқанын алға тартты. Жамбыл облысы тұрғындарының тұрмыстық табысын арттыру пилоттық жобасы өзінің тиімділігін көрсетті. Нәтижесінде жеке кәсіпкерлер саны 2282-ге артып, 589 жаңа жұмыс орындары ашылу есебінен жұмыссыздар саны 194 адамға кеміді. Атаулы әлеуметтік көмек алушылар саны 1058 отбасыға немесе 65% азайды. Астанадағы Е-583 жобалық атауымен белгілі көшеге өрт сөндіруші Асқар Забикулиннің есімі берілді. Құтқарушы 16 қарашада қаладағы көп қабатты тұрғын үйден шыққан өртті сөндіру кезінде денесінің 80%-ын күйік шалып, 20 қарашада ауруханада көз жұмған еді. Ерлігін мәңгі есте сақтау мақсатында президент бұйрығымен Астана көшелерінің біріне оның есімін беру туралы шешім қабылданған. Бүгін елордалық мәслихат депутаттары бастаманы қолдады. Асқар Забикулин атындағы көше Есіл ауданындағы үркер тұрғын алабында болады. Сондай-ақ Астана халық қалалық мәслихатының отырысында 10-ға жуық жаңа көшеге белгілі қоғам қайраткерлері мен жазушылардың есімі берілді. Мәселен, А-23 көшесі енді майдангер жазушы, білікті журналист Әскер Набиевтің есімімен аталса, А-24 көшесі ақын Сырбай Мәуленовтың, ал Е-20 көшесі академик Шапық Шөкеннің есімімен аталады. Айта кетейік, отырыста жаңадан құрылған 5-ші ауданға нұра атауын беру туралы ұсыныс та қолдау тапты. Оның аумағы Есіл ауданын екіге бөлудің негізінде белгіленді.
Талдықорғанда жылдам тамақтану орталығынан өрт шықты. Ас дайындау бөлмесінен басталған от 50 шаршы метрді шарпыған. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер 3 оттегі және 1 газ баллонды сыртқа шығарып, қызыл жалынды өшірді. Бұл жан бойынша өрт электр пештен шыққан, таңертең болған оқыс жағдайдан ешкім зардап шеккен жоқ. Айта кетейік, сымдардың қысқа тұйықталуынан кешеде облыс орталығындағы пәтерлердің бірі от қоранған болатын. Ол кезде қою түтінде қалған 7 адам қауіпсіз жерге шығарылып, автосатының көмегімен 5-ші қабаттағы 3 тұрғын түсірілген еді. Армениядағы әскери бөлімшенің бірінде өрт болып, 15 адам қаза тапты. Тағы 3 кісі ауыр жарақатпен ауруханаға жеткізілген. Бұл туралы осы елдің қорғаныс министрлігі хабарлайды. Өрттің неден шыққаны әзірге белгісіз. Оқиға орнында өрт сөндірушілер мен құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Әлемдегі ең бай адамдардың бірі Илон Маск сот алдында жауап беретін болды. 2018 жылы ол Тесла корпорациясын барлық акциясын сатып алып, жабық компанияға айналдыратын жазған болатын. Осыдан кейін Тесланың акциялары, облигациялары мен өзгеде құнды қағаздарының бағасы құбыла бастады. Корпорацияға қаражатын құйған инвесторлардың бірі Глен Литтон осы жалған мәлімдеменің кесірінен инвесторлар бірнеше миллиард долларынан айырылғанын алға тартып, Маск пен Тесла компаниясына қарсы сотқа шағымданды. Судья миллиардер жалған мәлімет таратты деген үкім шығарды. Айта кету керек, 2018 жылы Илон Маск осы ісі бойынша ақыштың құнды қағаздары және биржалар бойынша комиссияға 20 миллион доллар мөлшерінде айыппұл төлеген. Жақында Шығыс Азия елдері ай күнтізбесі бойынша жаңа жыл мерекесін тойлайды. Биылғы көктем фестивалі 21-22 қаңтарға белгіленді. Отбасылық мереке болған соң 100 миллионға жуық қытайлық туған жеріне оралып, мейрамды атап өтеді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Бұл 2019 жылы ашылып, жарты жыл ғана жұмыс істеген Бейжіңдегі Дайсин әуежайы. Коронавирустың таралуына байланысты әуежай өз қызметін аз уақытта тоқтатқан еді. Енді міне араға 3 жыл салып қайта ашылды. Жолаушылар әуе айлағы осылайша сыртқы әлеммен байланысты жаңартты. Біздің авиакомпания Гонконгқа Дайсин әуежайынан рейстерді қайта бастады. Сондай-ақ Амстердам мен Ыстамбұлға ұшатын рейстер қайта жанданбақ. Шамамен жаздың соңы немесе күздің басында әуежай толық режимде жұмыс істейді. Қытай шекараларының ашылуы әлемдегі халықтың көші-қоны өршіп тұрған сәтке дәл келді. Сонымен қатар бұл көктем мерекесі, яғни миллиондаған қытайлықтың туған жеріне сапар шегетін кезеңі. Жаңа жылдық демалыс күндері бір аптаға созылады. Алайда азаматтар демалысқа шығып, мерекеге дейін және одан кейінде саяхаттауды әдетке айналдырған. Биыл 22 қаңтардан 15 ақпанға дейін 100 миллион тұрғын сапарға шығады деп күтілуде. Олардың қатарында ағайын туысын қатарынан 3 жыл көрмегендер де бар. Пандемияға байланысты туған үйіме бара алмадым. Биыл туған қаламның қаншалықты өзгергенін көру және достарыммен, туыстарыммен кездесіп, жаңа жылды отбасыммен қарсы алу мен үшін үлкен бақыт. Жергілікті биліктің айтуынша, 7 қаңтардан бастап тұрғындар ел бойынша 400 миллионнан астам сапар жасады. Өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіш 40%-ға өсті. Ал халықаралық әуе қатынасындағы өзгеріс 6% деңгейінде ғана қалып отыр. Сымбат Қалымжанқызы, Ботагөз Сырғабаева, Қытай, Бейжің, Хабар 24. Елімізде енді соңғы қоңырау күні ауысты. Бұл жөнінде оқу ағарту министрлігі хабарлады. Енді биылдан бастап мектептерде соңғы қоңырау маусымның бірі күні соғылатын болады. Орта білім беру комитетінің төрайымы Гүлмира Кәрімованың айтуынша, елде оқу жылы 36 аптаға созылады. Биыл ол мамырдың 31 күні аяқталады. Ал оқушылардың ресми демалыстары 1 маусымда, яғни халықаралық балаларды қорғау күні басталады. Бұл мейраммен қатар мектептерде соңғы қоңырау жиындары да өткізілмек. Естеріңізге сала кетейік, кеше мәжіліс депутаты Аманжол Әлтай, премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгіновтің атына сауал жолдап, мектептердегі соңғы қоңырауды мамырдың 31-нен басқа датаға ауыстыруды сұраған еді. Себебі бұл күн елімізде ашаршылық пен саяси репрессия құрбандарын еске алу болып жарияланған. Оқушыларды экология мәселесі толғандыратыны қуанышты жағдай. Астана қаласындағы халықаралық мектептің оқушыларымен кездескен экология министрі жиыннан алған әсерімен бөлісті. 7-11 сынып оқушылары Зүлфия Сүлейменоваға қоршаған ортаға қатысты сауалдарын қоюға мүмкіндік алды. Жас министр яуаның ластануын, өзен сулардың тартылуы, қоқысты сұрыптауға қатысты көптеген өзекті сұрақтар қойылды.
Тіпті сауалдарды балалар емес, құдды үкіметті емес ұйым мүшелері қойғандай әсерде қалдым, дейді министр. Көмірден алынатын энергия және атом электр, атомдан келетін энергияны салыстыруға байланысты қойылған сұрақ менің ойымша өте қызықты және өте қызықты болды. Және бірақ шыны керек бір әжептәуір бір күрделі болды деп ойлаймын. Бірақ негізінен осындай терең және күрделі сұрақтардың оларды туындауы бұл осы жастардың жалпы экология мәселелерімен өте қатты қызығатыны көрсетеді. Сол жағынан енді өте негізінен қуанышты болдым. Ақтөбелік волонтерлер қаланы қардан тазалауға үлес қосып жатыр. Жастардың мұндай бастамасы бірқатар қоғамдық орын мен тұрғындар көп келетін нысандардың ауласын таза ұстауға септігін тигізіп отыр. Бұдан бөлек әлеуметтік мекемелерді де қамту жоспарда бар. Ал еріктілер қатары күн өткен сайын көбейіп келеді. Волонтерлер қыс кезінде қарттарға да көмектесуді көздеп отыр. Бұл акция бір ай көлемде жүзеге асырылады. Адамдарға қолайлы жағдай жасау мақсатында осындай қарларын тазарту жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Алдағы уақытта бала бақшалардың жалғызбасты қарттар, әже аталарымыздың үй ауларын қардан тазартып, оларға да ыңғайлы жағдай жасау жоспарланып жатыр. Ал Павлодар қаласында 3 жасар балақайдың коммуналдық жұмысшылармен бірге қар тазалап жүрген видеосы елді сүйсінді. Әлеуметтік желге тез тараған бейнені мыңдаған ғаламтор пайдаланушысы көріп, баланың ата-анасына алғыс білдірді. Интернет жұлдызына айналған бүлдіршінің аты Адам Бондаренко. Ол қазірден бастап балабақшада елгезектігі және зеректігімен танылған. Ал үйде ата-анасының қолғанаты үй жинауға, ауланы қардан тазалауға көмектесіп жүр. Анасының айтуынша басты мақсат еңбекқорлыққа тәрбиелеу, қысы жазы жұмыс істейтін азаматтардың еңбегін қадірлеуге үйрету. Кешкі жақын үйге бара жатқан едік. Балам қар тазалап жүрген адамдардың жұмысын көріп, қызығушылық білдірді. Қолына күрек беріп едік, қуанып қалды. Біршама уақыт қар күреді. Жұмыскерлер балама рахмет айтты. Ал баламның әрекетін көрген ересектер баталарын беріп жатты. Биыл Ұлытауда киіктің нөпірі қалың. Әсіресе облыстың бетпақдаламен шектесетін Жаңарқа ауданында ақбөкендер ауыл іргесіне дейін жетті. Мамандар мұндай жағдай ашатұяқтылар миграциясының сақталмауынан болып отырғанын айтады. Киіктер арқаның Алтай қысында оңтүстікке қарай жылыстайтын. Биыл темір жол бойындағы сымдар мен биік үйінділерден өте алмай оңтүстік аймақтарға кешігіп жатыр. Сондықтан киіктер үшін аса қауіпті аймақ саналатын темір жол бойындағы торлар ашылып, жолдары қардан тазартылды. Бұл жұмыстарды Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің инспекторлары, Охотзоопром мекемесі және облыстық басқармалардың мамандарымен бірлесіп атқарды. Бүгінде Жаңарқа ауданында мониторинг бойынша 35 мың бастай киік шоғырланып жүр. Киіктің өзінің іс салған жолымен зерттеп, сол жерден жол ашылды негізі, темір жолдың 200 метрге шама жерден. Охотзоопром инспекторларымен және де біздің инспекция қызметкерлерімен бағыттап, сол жерлерден, ашық жерлерден өткетін боламыз. Жаңаөзенде оқушылар шығармашылығы ғимаратына бастан аяқ күрделі жөндеу жүргізілді. Құны 1 миллиард теңгелік жобаға қос меценат демеушілік жасаған. Қайта жаңғырған орталықта 1900 оқушы тәлім алады. Соның ішінде сөйлеу қабілеті бұзылған балаларды логопед, дефектолог мамандар да тегін қарайды. Ата-аналар бұған дейін перзентін басқа қалаға апаруға мәжбүр болған. Ақтаулық тілшіміз Талғат Исламұлының бейне сюжеті. Сөйлеу қабілеті нашар балаларға сабақ осы кабинетте өтеді. Инклюзивті сынып 2019 жылы ашылған. Мамандар бүгінге дейін 20-ден астам бүлдіршіннің тілінің шығуына көмектескен. Қазір 12 баламен жұмыс істеп жатыр. Ғимаратқа толық жөндеу жасалған соң сынып іші кеңейген. Таяу күндері мектеп жасына дейінгі тағы бірнеше сәбиді қабылдаймыз, дейді. 6 баладан бастап 18 балаға дейін қамтылады. Ең бастысы бұл жерде барлық бала тегін түрде қатысады. Ата-аналар жер қала-қалаларда аралап, бұндай мамандарды жаңағыдай басқа қаладан іздейтін. Бір жылдан асып кетті, еңбектеніп жүргеніме нәтиже бар. Тұтқасы басылды. Осы жерде әртүрлі жаңағы үйірмелер ашылғандары бізді
адамдарды қуантып отыр. Біздің мақсатымыз келешекте әртүрлі салада қызмет атқаратын машина құрастыру. Ізденімпаз оқушылар сабақтан бос уақытын робототехника үйірмесінде өткізеді. Тау-кен саласына арналған бірнеше машинаның шағын нұсқасын бірлесе құрастырған. Жоба бойынша кәсіпорын ашық далада орналасуына қарай күн мен желден қуат алатын қондырғылармен жабдықтаған. Бұл жұмысы былтыр өткен облыстық сайыстан жоғары бағаланды. Біз оған бір ай шамасында мықты дайындалдық және үшінші орын алған болатынбыз. Бұл роботтар үлкен нарыққа шығуы мүмкін. Бір фабрикаларда, мекемелерде қызмет атқарып қалуы мүмкін. Жаңаөзендегі оқушылар шығармашылығы үйі 40 жылдан аса уақыт жұмыс істеп келеді. Күрделі жөндеу жұмыстары бір жылда аяқталды. Екі жобаға жергілікті екі кәсіпкер 500 миллион теңгеден инвестиция құйған. Нәтижесінде озық үлгідегі спорт залы пайда болды. Қолөнер, тігін, домбыра, көркем гимнастика үйірмесі ашылды. Бұл жерде 90 педагог жұмыс істейді. Қазіргі таңда жеткілікті болғанмен бәрібір де қосымша тағы да біздерге мамандар керек болады. Бұл музыкалық жанрдан вокал, хор, хореография, жаңағы фото-видео студия дегендер сияқты болашақ журналистикаға бағыттайтын сондай мамандар да бізге қажет. Кәсіпкерлікпен айналысуға мамандыққа бағыттаймыз ғой. Сол бағытта жағында тері мен илеу жұмыстарына да біз көп мән бергіміз келеді. Мамандардың ендігі жоспары оқушыларды мал терісін иіліп, киім-кешек тігуге және асық, садақ ату секілді ұлттық өнерге баулу. Осы мақсатта танымал ісмер спортшылармен тәжірибе алмасу сағаттарын өткізбекші. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Әрі қарай эфирімізді Еркін Байғабылұлымен күн тәртібі жалғастырады. Басты ақпараттармен бірге болыңыздар.